Қытайда 13-ші қысқы паралимпиада ойындары басталып кетті. Бүгін құрама сапынан екі спортшымыз биатлоннан сынға түсіп, 6 шақырымға жүгірді. Жарыс жолына шыққан екі отандасымыз үздік 20 атлеттің қатарынан көрінді. Сергей Усальцов мәре сызығын 22 минутта кесіп өтіп, 15-ші орынға тұрақтаса Ербол Хамитов 16-ші орынға жайғасты. Енді 7-ші наурызда пара шаңғышыларымыз өнер көрсетеді. Бейжің қаласында қауіпсіздік шараларын бойынша күнде ПТР тестті тапсыру керек. Бұл ПТР тест тез арада өткізіледі күні бойы. Сондықтан бұл қауіпсіздік шаралары барлық спортшыларға, сонымен делегация адамдарына ортақ. Сіздерден біздің спортшыларымызды тек қолдап, тікелей эфирден қарап, сіздер комментарийларыңызды жазуын сұраймыз. Ал қазақстандықтар бірінен соң бірі паралимпиадашыларға сәттілік тілеп, әлеуметтік желілерде қолдау білдіруде. Қазақстан паралимпиада құрамасы мүшелеріне тек сәттілік тілегім келеді. Ел намысын осындай дүбелі додада қорғау сіздер үшін үлкен міндет, әрі құрмет. Сіздерді әркез қолдауға дайынбыз.